Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Аққан жұлдыздай жарқ етіп, жоқ болды. Елбасы республикаға танымал тележурналист Бейсен Құранбектің қайтыс болуына байланысты көңіл айту жедел хатын жолдады. Ауыр қайғыға ортақтасып, отбасымен жақындарына көңіл айтты. Ол саналы ғұмырын отандық телевизияның дамуына арнады. Өз ісінің кәсіпқой маман ретінде ұлттық ақпарат саласының дамуына елеулі үлес қосып, туған еліне адал қызмет етудің жарқын үлгісін айналды. Талай тың әлеуметтік бағдарламалардың дүниеге келуіне септігін тигізді. Оның өнегелі өмірі мен жарқын бейнесі жұртшылық жадында әрдайым сақталады деп сенемін. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Тіршілік тұтамдап таусылады. Төртінші мүшелінде отандық тележурналистика тарланы Бейсен Абайлы Құранбек өмірден озды. Дүйім қазақты қайғыртқан ғаза, ел тұтты аза. Қазақтың Бейсен атанған тұлға еді. Ел болып, жұрт болып жерледі. Бейсен Абайұлы Құранбек маңдайына жазылғаны 49 жыл, 30-ын отандық баққа арнапты. Обаста Абайдың ұлытын, халықтың ұлына айналды. Адамдығы мен мамандығы негіз. Алғашқысы туа бітті, соңғысына өзі адал болды. Алла ниетіне берді. Қасқыр заманда қасқыр болу керек. Бейсен қасқыр болған жоқ. Бірақ елге сыйлы болды. Бейсен ешкімнің жағасынан алып төскөрлеген жоқ. Бірақ бүкіл халық қадірледі. Бейсен қызметке ұмтылған жоқ, бірақ оның қызметі көтерілді. Өйткені ол жұмыс істеді, ол кәсіби шебер болды, соған барын салды. Бейсеннің бір болмысының өзі бізге осыны көрсетіп кетті. Міне біз осыған тағзым етіп келіп тұрмыз. Қарақұрым халық карантинде қаңтара алмапты. Тілші әрі тілекшісі еді ол. Биіктеп билікке жақындаған еді. Бас тартты. Халықтың қамын күйттеді. Айтуға оңай қарекетті жүргізді. Ток шоуы ток шоу емес. Өмірге шынайы жолу. Көптің тауқыметін шешісті, көпті жолға салды. Ашық айтты. Жоқпен барды. Шырақтай жанды. Жанып кетті. Медицина дәрмені жетпеді. Емшілер өзгенің өксігін жинапсың деп түк етпеді. Бәріміздің де қабырғамыз қайысып тұр. Әрине, ауыр, қай жағынан алғанды да. Соңғы бір жармай бұрын кіріп көңілін сұрап шыққанда, сол қайта-қайта есіме түсе береді. Өз айтады. Әрине, Алла Тағалаға ризамын барлығына. Бірақ енді пісіп едім дейді, өз айтады. Енді пісіп едім. Осы аларымды алып, енді беретін жасқа жетіп едім. Соны үлгірмей қалам ба деп қорқам деп. Қазақстан телерадио корпорациясының атынан келдік. Біздің ұлт үшін, біздің қоғам үшін, біздің қазақтың тележурналистикасы үшін үлкен ауыр қаза болды. Туған туыстарына, ұжымына, жалпы қазақ журналистикасына қайғыра көңіл айтамыз. Жаназасы үйінде оқылды. Жетісу телеарнасы екінші үйі. Сүйегін сүйікті шаңырағынан шығарды. Соқпай әкеттіруге әкімнің де жүрегі шыдамаған сынды. Өзі де келді. Жұрт сілтідей тынды. Үлкен жүректі үлкен журналистке тағзым етті. Елбасының ел президентінің көңіл айту жеделхаттарын оқып берді. Үкімет, парламент сенаты мен мәжілісінің төрағаларынан және бар. Әкесіне табыстады. Мынаны аға сізге рахмет. Рахмет, құрметті дегендеріңе. Иманы жолдас болсын, сіздерің де отбасыларыңыз заман, еңбектеріңіз сәбісті болсын, халқы құрметтеп жатыр, ел аман жұрттыңыз болсын. Әбден рахмет айтам, Алланың нұры жаусын. Облыстық жетекшілікке, облыс әкімі Амандық Баталов мырзаға алғысымды білдіргім келеді. Журналист ретіндегі алғысым, сенат депутаты ретіндегі алғысым, және Бейсеннің әріптесі ретіндегі алғысымды білдіргім келеді. Білем, Бейсеннің соңғы деміне дейін облыс оны қалдырған жоқ. Амандық Ғаббасұлы барлық қолынан келер істің барлығында жасады. Бірақ дәм тұзы үзілген Бейсен жанға Алладан басқа ешқандай пана болмады.
Бейсен Абайлы 11 жыл телеарна төрінде жүрді. Енді суреті әлінді. Күн секілді талғамай, көпке шуақ шашып жүретін. Әр қазақ оны өз бейсені санайтын. Бақылдасып жатты көп. Тележурналистика тарланы еді. Тарихына кетті. Жеті орден медалі тұмары енді екі қызына естелік. Әкелерінің екінші өмірі басталды. Елдің есінде марқұм Бейсекеңнің айтуға оңай деген сөзі қалғанын жақсы білем. Мен бүгін айтуға қиын деген келіп тұр. Айтуға өте қиын. Ақ-оқ дегеннен Бейсекеңді қайтар алмайтынымызды білем. Бейсекеңді ұмыттырмаудың, бейсенінді есте қалдырудың бірақ жолы бар мен білетін. Ол бейсен тану ғылымы. Егер бейсен тану ғылымы жолға қойылса, қазақ телевизиясының, республикамыздың телевизиясының 68 жылдан артық тарихы бар жаңа шежіресі және жаңа мектептің қалыптасатынына мен анық көзім жетеді. Бейсен мен үшін тек қана кәсіби журналист емес, кәдімгі нағыз патриот, нағыз жанашыр, ағартушы деп айтуға болар еді. Шынымен қазақтың бір арыстарының бірінен айырылып қалдық деп білемін. Бейсен мен үшін осы күннің Шоқаны деп айтарым. Осы күннің Алихан деп айтарым. Артық болмас өйткені. Тек қана сөз шеберлігі емес, ішіндегі күш жігері, намысы бәрі де сол қазақтың алашордалықтарымен, қазақтың арыстарымен тепе-тең. Алла алдынан жарылқасын дейміз. Бейсен бұл айтар едім, аққан жұлдыздай болды өмірі. Алғашында ауырып жатқанда жазылып кетер деген үмітіміз болды. Амал нешік. Бүгін мінекей мәңгілік мекеніне шығарып салып тұрмыз. Көңіліміз қимайды. Дәл осы сәттен сағынуды бастадық. Бейсенді тану бүгіннен басталады. Қош бауырым Бейсен. Өзіңнің мәңгілік өмірің енді басталды. Біз сені сағынатын боламыз. Мәңгі өмір жоқ, мәнді өмір сүрді. Көз жұмарында Аллаға разымын, бақытты өмір сүрдім депті. Азамат еді текті. Қазақтың бейсенін көп ұзамай қара жамылған топтан қара көлік жырақтатты. Қара жер қойнына тапсырылды. Алдынан жарылқасын. Білдің бекен қысқа өмір сүреріңді, жұртқа берген жан едің жүрегіңді. Алталаштың баласын аңыратқан айтуғыңай болмай тұр бұл өлімді. Бейсен Құранбекті халық жақсы көрет, талантына бас ет, тиісінше мезгілсіз өлімі көпшіліктің жүрек қылын қозғады. Ақындардың, ақын жандылардың қолына еріксіз қалам алғызды. Әлеуметтік желілерді ашсаңыз, бейсенді жоқтаған өлең жолдарын оқисыз. Ауаны көкейдегіні дөп басады. Жақсы адамды тірлікте елептігім, жел соққанда басады теректі мұң, ажалың мен ұқтырдың ақырғы рет, өлімге де қарекет керектігін. Жақсы еді, жақсы еді ғой, шын жақсы еді. Жалғанның шешілмедау жұмбақ шері, жақсы адам деген жалғыз сөзде оның бар атақ абыройы құрметшені. Қадіріне жет алдық па жеттік пе, қабырғасын сүйіп демеп өттік пе. Аққан жұлдыз жолақ жолақ ізін сап, аспан жаққа қойып кетті көп нүктен. Тоқтады таза сұлу ғұмыр бүгін, жоқтады бүкіл қазақ тұғырлылын, баянсыз тұрлауы жоқ тіршілікте, бейсенсіз бата енді бүгінгі күн. Бейсен Құранбек десе ел айтуға оңай дейді. Егіз ұғымның қалыптасқанына 7 жылға жуықтады. Тележурналистика тарланы бұл жобаны 2013 жылы бастаған. 2017 жылы қарекетте жалғады. Мақсаты жұлдыз болу емес, жұртының жағасына құндыз болу еді. Халқында болсын, өссін, үйренсін деді. Арма ағайын, ұлттық арнада айтуға оңай. Біз бүгін сыртқа жұмыс деп барып, күндікке тап болған қазақ қыздарының
аянышты тағдыры туралы айтамыз. Тұрмыс тауқыметі, таршылық, әлімжеттік, қорлық. Бұл тізімге тағдыр тәлкегін қостыңыз. Бесен Құранбек айтуға оңайды жүргізген 5 жылда осынау өзекті мәселелермен сан рет бетпе-бет келді. Бірде-бір рет жалт берген жоқ. Қазақстан телеарнасында айтуға оңай бағдарламасының атқарушы продюсері болдым. Тікелей тақырыптарды бекітуші маман болғаннан кейін өте қиын сәттер болатын. Биліктен нақты тапсырмалар келеді. Үйтіп айт, бүйтіп айт. Бұл кісі де жақсы дейді, қарсы шықпайды. Бірақ соны елдік мүддеге иіріп әкеліп айтатын, кез келген мәселені. Сол тұрғыдан келген кезде бұл оның шеберлігі болатын. Халықтың жан күйзелісін, халықтың не тілегі, арманы бар, соның бәрін көрсетіп, соны шығарғысы келетін. Және де сол жолда табанды қызмет етті, өзінің сөзін өткізді. Жүрек шаншып, көңіл жаншыр, сан тағдыр. Барлығын Бейсекең өзінен өткізді. Парасат парқына салды. Айтуға оңайды айтты. Жылағанды жұбатты. Мұңайғанға мейірін төкті. Керек па, жігерін жанында. Көп адам саған болмайды, сенің қолынан келмейді, сен жасай алмайсың, сені қабылдамаймыз деп айтады. Бірақ барлық мәселе сенің өзіңде. Yeah. Сен болғың келсе боласың, бір нәрсені жасағың келсе жасайсың. Ештеңе кедергі жасай алмайды. Сен мынандай қиындықты жеңіп, қазір өмір сүріп жүрген адам, саған ондай қиындық түк емес. Айтуға оңай ток-шоуы 2013-2017 жылдары елдің ең сүйікті бағдарламасы болды. Әлеуметтік тұрмыстық тақырыптар көтерілді. Жұртқа да керек осы. Асыға күтті. Аптасына 3 рет бас шаруасын жиып, тележәшік алдына жиылды. Жан қалауы мен жоба жүргізуші Бейсен Абайұлымен бірге қуанды, бірге күйінді. Осы біздің хабарымызға да келеді. 5 балам бар, 4 балам бар, далада қалдым. Сол кезде мен көбіне сұраймын, осы ағайын туыстарыңыз бар ма? Бар дейді. Қанша ағайыныңыз бар? 4-5 ағайыным бар. Олардың балалары бар ма? Бар. Олар істесем, сонда біздің ағайындардың айтатын сөзі мынау. Әркімнің өз отбасы бар ғой. Қазір бір әркім өзінің отбасының қамын күйттеп жүрген сияқты. Онда біздің ағайындығымыз қайда? Біздің онда туыстығымыз қайда? Бейсенді мен өнер саласынан да, саяси сахна саласынан да танимын. Бейсенмен талай осы халқымыздың, ұрпағымыздың мұқтаждықтары жайлы, мұңдары жайлы көптеген бағдарламаларға қатысып, нау 1986 көтерілісіне қатысты да көптеген бағдарламаларды бірге өткізген бауырым еді. Ашығын айталатын, халықтың мұңын мұқтажын жеткіз алатын, шынайы елім жерім деген алаштың ұлы еді. Өте өкінішті. Өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Абай айтқан 5 қашыққан емес, ток-шоу төрінде 5 асықта жиі көтерілді. Бейсен Құранбек басшылығымен көрермен арасында үзілмес байланыс болды. Әр шығарылымның салмағы үміттердің орындалған арманы болды. Жардың жаманы жарты жолда қалдырғаны. Баланың жаманы бағусыз тастағаны. Біздің ұлттық дүние танымымыз, салт-санамыз қанша қабылдай алмаса да, қанша қарсыласса да, бүгінгі күннің шындығы осы. Қамқоры жоқ қария, жетім бала. Бейсен кірікпегенде зал деген жарқырап шыға келуші еді. Халық деген басқадай қараушы еді. Жарты Қазақстанды тәрбиелеп кеткен адам осы жігіт болады. Қош бол дейміз басқа, не айтамыз? Апау, алып келдік балаңызды. Алаштың арқа тұтқан айтуға оңайы 2017 жылдан қарекетке айналды. Бейсен Абайұлы 2 жыл тізгінін ұстады. Талай аманат арқалады, ешбіріне қиянат жасаған жоқ. Кәсіби шеберлігімен көрерменге керегін бере білді. Мына нәрсе, мен енді шынымды айтайын. Мен қазақтың осындай жігіттеріне менің намысым келеді, мен кәдімгідей, мен айттым, бармаймыз дедім, көрсетпейміз дедім. Мен бұндай ондай жігіт қаңғып жүре берсін дедім. Сосын амал, анасын іздемеген қандай жігіт деп үш жерде бүкіл редакторларды апшысын әбден қуырдым. Бірақ амалсыздан, рас қой әлия, рас, мына амалсыздан осы мына анаңыздың көз жасын, ең құрмаса баласын көрсінші. Арманына жетсінші дедім. Бірақ сіз үшін іздеген жоқпыз.
Мына анаңыз үшін ғана іздедік. Бисекен табосы әлеуметтік тұрмыстық жобалармен елге тірек пана болды, тірісіндек тұлғаға айналды, үлкенге құрмет кішіге ізет көрсетіп өтті. Алдымнан артым осын дейтін талай шәкірт тәрбиеледі, қамқор баршаға бауырмал болды. Айтуға оңай, мен үшін де бір үлкен мектеп болды. Бисен ағаның да тәлімін алдық. Ол кісілердің адамға деген қарым-қатынасы, ол кісінің жаңағы жұмысқа деген ынта ықыласы, әрбір хабарға, әрбір кейіпкерге деген жанашырлығын сол жерде түсіне білдік. Хабар біткеннен кейін де сол кісілердің жағдайын сұрап тұратын. Ей, сендер хабарластыңдар ма? Не болды? Халы қалай? Қандай нәтиже бар екен деп. Осындайды үйрендік біз сол кісіден. Қазақ журналистикасының қаранары жас буындыған емес, бар қазақты алға сүйреп өтті. Жалқаулық, енжарлықсында ұлт төсірмес қасиеттен аулақ болуға үндеді. Мұны өзі де, ісімен де, сөзімен де насихаттап өтті. Күнтізбенің беті күн сайын ауысады. Күн сайын дүние қырық құбылады. Біреу қуанады, біреу мұңаяды, біреу сүйінеді, біреу күйінеді. Біреуге бәрі жаңадан басталғандай көрінеді, біреуге бәрі аяқталғандай көрінеді. Бірақ әр күні жаңа таң атады. Жаңа таңмен бірге жаңа үміттер, жас армандар қанат қағады. Сол үміт сенімге, арман мақсат қайналғанша, сенім ақталып, мақсат орындалғанша қарекет ету керектігін ұмытпайықшы. Ал қарекет түбі берекет. Қарекет қылар халіміз жоқ, айтуға да қиын. Осылайша қазақтың бейсенін қара жер қойынына тапсырды. Бірақ азалы жиынға жиналған ел жұрт айтпақшы, оның екінші ғұмыры басталды. Сол екінші ғұмырында өзі екінші үй санаған Жетісу телеарнасы журналистің атын өшірмейді. Өйткені аймақтық арнаның өсіп өркендеуіне оның сіңірген еңбегі өлшеусіз. Білікті басшының Жетісудағы жүріп өткен жолына бірге үңіліп көрейік. Ең алғаш 2007 жылы директор болып келген кезде үш жерде мынандай үлкен креслосы болып кетті маған кәдімгідей. Сосын отырып көрсем, кәдімгідей жағып барады, ана тұрғым келмейді. Сосын креслоның буы болады екен. Мен кәдімгідей журналистігімді ұмытып, чиновник болып бара жатырмын ақырында. Қарапайым ғана орындық керек дедім де, қарапайым орындық алдым. Ол кезде басқа орындық болатын, мына орындықта қарапайым орындық. Сен журналист екеніңді ұмытып кетпейсің біріншіден, иә? Екіншіден, жұмсақ орындық ол адамды жалқауға жібереді ғой. Иә, ол үнемі жұмсақ креслосын қарапайымына ауыстырып алатын, өмірде де солай. Астанадағы жақсы қызметін тастап, туған жеріне қайтып келді. Келді де аймақтық арнаның тізгінін ұстады. Бұл 2007 жылы еді. Мен телеарнаға келген кезде мен творчествомен айналысам деген. Мен өйткені ол кезде елге атым танымал, президенттік пулда жұмыс істейтін, президенттік сыйлықтың иегері болған белгілі журналист едім. Бірақ мен мұнда келген соң, мен амалсыздан деймін бе, өзімнің басшы ретінде миссиям деймін бе, мен шаруашылық жөніндегі меңгерушіге айналдым. Өйткені кабинеттер суық. Әкімге барып айтуым керек, аға, мына кабинеттерді жылытуымыз керек. Өйткені жүретін көліктер сынған жетіспейді, ол мәселені шешу керек. Төрт адам бір компьютерге қарап отыр, кезек-кезек басады, компьютер мәселесін шешу керек. Камера жетіспейді, камера мәселесін шешу керек. Сол жетіспеген жоқ дүниелерді түгендеуге орнын толтыруға шындап кірісті. Жетісу телеарнасын аймақ айнасына айналдыру үшін алдымен материалдық базасын жаңартуға күш салды. Ескісін бүтіндеп жаңасын ұқыпты ұстай білуді көрсетті. Тіпті директор отыратын кең кабинетті бейне инженерлерге берді. Өзі 8 шаршы метрлік тар бөлмеге жайғасты. Шығармашылық жағында жайлы жағдай жасауға тырысты. Республикалық арналардан алған тәжірибесінің негізінде көптеген жаңа тележобаларды жарық шығарды. Сөйтіп, Жетісудың эфирі түрленіп шыға келді. Ол уақытта эфир 14 сағат болатын. Эфирдің уақытын создық. Одан бөлек сол жылдары жаңалықтар қызметінде
сюжеттер 4-5 минутқа дейін созылатын, біз 1,5 минутқа дейін қысқарттық. Қазақстан ішінде ғана емес, шетелден де көптеген қазақ қандастар бауырларымыз көретініне көз жеткіздік. Бейсен Құранбек кадр мәселесіне де көп көңіл бөлді. Облыс билігінен мамандардың штат санын көбейтуді сұрады. Қолынан іс келетін жандарында оты бар жастарды жұмысқа тартты. Қызметкерлердің баспана жайында назарда ұстады. Көптеген әріптестерінің үйлі болуына ықпалын тигізді. Оның адами қасиеттерін жұмдағылар үлгі тұтып, бой түзеді, ой түзеді. Ол кісі осы Жетісу телеарнасын 10 жылға жуық басқарса, сол 10 жылға жуық мен ол кісімен бірге жұмыс істедім. Кейін осы Хабар 24 арнасына кетуіме де сол кісінің себепкері, көмегі болды деп мен ашық айталам. Есен Абайұлы Жетісу телеарнасының қалыптасуына, қазіргі деңгейде көтерілуіне өте үлкен еңбек сіңірді. Ол кісінің абыройын, беделін, қазақ халқының алдындағы мәртебесін айтып сөзбен жеткізе алмаймын. 2012 жыл Бейсен Абайұлы Жетісу телеарнасындағы қызметінен өз еркімен бас тартып Алматыға аттанды. Қазақстан ұлттық арнасындағы айтуға оңай бағдарламасы арқылы көрермендермен қауышты. 2014 жылдың күзі Жетісуға қайта басшы болып тағайындалды. Елге танымал тележүргізушінің директор болуымен арнаның абыройы арта түсті. 2015 жылы Жетісу телеарнасы қоныс тойын тойлады. Мына ғимаратты осының бой көтеруіне еңбек сіңірген азаматтың бірі, бір емес, бірегейі осы Бейсен Құранбек болатын. Облыс әкімшілігі мен басшыларымен келісіп бұл ғимарат салынды. Содан кейін бұның үшін мынадай үлгілі соңғы замандағы техникалармен қамтамасыз ету керек болды. Үлкен шаруа атқарды сөздің қысқасы. Қазір міне өздерің осы ғимаратта бүгінгі өмірдің талабына сай барлық жағдай жасалған еңбек етіп жатсыңдар. Бұның бәрі Бейсеннің таза маңдай терінің еңбегімен келді десем, мен қателеспеймін. Жаңа ғимарат, жаңа техника, жаңа мүмкіндіктер аймақтарына ақпарат таратудың жаңа белесін бастады. Бейсен Құранбек, қос орынбасары Серік Әбікенұлы, Досан Қызайбекұлы сияқты тележурналистиканың нағыз майталмандарымен бірлесіп, талай-талай жаңа жобаларды жүзеге асырды. Жетісудың тынымсыз телетіршілігі жаңаша серпін алды. Бейсен Абайұлының өзінің бір ұстанымы болды осы бағдарламаларға байланысты. Бұл жастарға керек екен осылай жасайық деген әңгіме болған жоқ. Қайта осы жастарға бір тәлім тәрбие берейік, осыларға бір өнеге көрсейік деген сияқты бағыттарда жұмыстар жасалынды. Соған байланысты көп деген хабарлар шықты. Біз енді рейтинг қоламасақ та, сол хабарлардың рейтингтері өте жоғары болды. Басқару тәсілі, шығармашылық көзқарасы жаңаша жан Жетісуды бұқара мен билік арасындағы алтын көпірге айналдырды. Телеарна республикалық деңгейге көтерілді. 2017 жылы ақпарат аламанында атағы мәлім Тұмар сыйлығын жеңіп алды. Жетісу арнасы шынында да қазақ тележурналистикасының, қазақ телеарналарының арасында шоқтығы биік, бүкіл республикалық деңгейде бағдарламалар жасай алған сирек арналардың біріне айналды. Сондықтан жалпы Бейсеннің тек тележурналист ретінде ғана емес, телеменеджер ретінде де орны ерекше. Бір жыл бұрын Жетісу арнасындағы бір бағдарламаға түсуге келгенімізде балаша үйіріліп, өзі басы қасында болып, сонда кәдімгі осы хабарды түсіру, ұйымдастыру барысы кәдімгі үлкен арналарда болатындай қалыпты екенін көріп қатты сүйсінгенбіз. Ол өз кәсібіне адал болды. Тележурналистиканың ауыр жүгіне арқасын тосты. Оңай олжа іздемеді, жеңілдің үстімен жүрмеді. Мамандығын сүйгені соншалық, облыс әкімінің орынбасары бол деген жақсы ұсынысты қабыл алмаған. Бейсенге айтқан, Бейсен менің орынбасарым бар. Енді үлкен өсім оған. Алматы облысының орынбасары деген. Ол маған, аға мен бір ойланайын кішкене де, сосын келіп маған бей дейді. Мен ойландым, мынандай шешім қабылдадым. Мен бұл жұмысқа бармаймын деді. Мен айттым, неге десем, мен енді творческий адаммын ғой. Мен творчествода қалайын. Мен журналистпін. Рұқсат болса, мен қасыңызда болайын, но тек орынбасарыңыз болмаймын деді. Мен сонда ойлағанмын. Действительно, ақылды сондай.
Журналистикада тыңнан түрен салған Бейсен Құранбек жетсу арнасын екі қайтара басқарды. Екі ретте де арнаның жұлдызын жарқыратты. Осы жұмды екінші үй санады. Осы жерден соңғы сапарға аттанды. Артында жарқын істермен аманаты қалды. Жетсу телеарнасының жұлдызы биікте жарқырап, туы желбіреп, елдің көңілінен шығатын арна болуы ол толғандырады, ойландырады. Көп өзгерістер күтіп тұр деп ойлаймын. Нақты қай бағытта дамимыз, мұны уақыт көрсетеді. Бұдан да биік алда шыңдар бар. Соларға қарай жүру керек. Өлді деуге болама, өлмейтұғын артына із қалдырған. Дәл осы аталы сөз арда азаматқа арнап айтылғандай. Небәрі 49 жас жасады. Бейсен Құранбектің өмірі өнеге, ғұмыры ғибрат, тағдыры тағылымға айнала білді. Журналистикадағы бір туар болмысы салмақты сөз, пайым парасаты кейінгілерге бағдар болды. Соңынан ерген талай жас тілшінің жұлдызын жағып, ұстаздық етті. Журналистикада өзіндік Бейсен Құранбек мектебін қалыптастырды. Жастарға қазір, жастарда мынандай жағдай болмау керек те, бізге әкеп қазір, ақшаны әкеп бере салу керек. Алтынды үйіп бере салу керек, үйді жасап бере салу керек, астымызға машинаны мінгізіп қой керек деген болмау керек. Жастар не құрлым аш болса, аш деген сөз, білімге аш болса, ғылымға аш болса, бір нәрсені үйренуге аш болса, сол құрлым биік табысқа жетеді. Дәл осы ұстаным ізденіс еңбек ардақтылды биікке шығарды, даралады. Қатардағы қарапайым тілшіліктен бастап, тіршіліктегі нар тұлғаға дейін жеткізді. Бейсен Құранбектің қайталанбас болмысы кейінгілерге нақ үлгі. Есбілген жас ағаға ұқсағысы келді, ұқсап келеді. Шығармашылықтағы шеберлігінің өзі бір мектепке пара-пар. Бейсен ағадан біз өзімізге үлгі ретінде алып, іштей ұстаз тұтқан тұсымыз, ол оның әлеуметтік бағдарламаларды. Ұлттық, халықтық деңгейдегі биік бағдарламалар жүргізген кездегі шығармашылық шеберлігі болды. Мен өзімнің журналистік шығармашылық қалыптасуымда Бейсен ағадан адамның психологиясын ұғынуға қатысты көптеген мәселелерді үйрендім. Арда азамат адамдықтың да, мамандықтың да биігіне шыға білді. Журналистикадағы ғұмыры санаулы болса да ғасырлық тәлім тастап кетті. Талай жасқа тележурналистика әліппесін алғаш танытты, сауатын ашты. Ақпарат айдынына енді қадам басқан жас маманның шабыт қамшысын еркін қамшылап, сөзін түзеді, өзін түзеді. Қанат құйрығын жетілдіріп, аламанға атын қосты. Бүгінде Бейсен Құранбек тәлімін көргеннің бір қатары республикалық шетелдік арналарда еңбек етіп жүр. Бейсен себебі өзінің өлмейтіндігін өнеге ретінде қалдырғаны, артынан іні қарындастарын, бауырларын, өзінің саласында жүрген сардар азаматтар дайындап кетті. Және халықты айғай шусыз-ақ, аттансыз-ақ, әп-әдемі ақыл парасатымен көп мәселені шешуге үйретіп кетті. Осының бәрі мектеп. Бейсен аға көп жасқа пана бола білді. Қиын шақта қолдады, қорғады. Шәкірттері де оның кішілігі, кісілігін жиі айтады. Жастың демейтін, баспын демейтін қарапайым болмысы. Осы қалпы ағаны теңіздей терең, таудай биік етіп тұратын. Шәкіртім деп қанатының астына алған әрбірін үлкен мектепке дайындады. Құны қымбат тұратын өмір сабақтарын үйретті. Ағаның әр сөзі есімде. Ол берген білімді ешқандай университет, енді ешқандай кафедра, енді ешқандай оқытушы береді деп ойламаймын. Өзімді бақытты адам сезінемін, себебі осындай заманымыздың заңғар тұлғасының қасында жүріп, ода бар, ол үйрете алатын, ол көрсете алатын сабақты, өмір сабақтарын, кәсіби тұрғыда мұқты болудың сабақтарын, Бейсен ағаның тәрбиесін алғаным үшін өзімді бақыттымын деп сезінемін. Бізге мына тележурналистикаға тек қана бір сөйлемге шығып, бір жаңағы барып материалдарды алып келу ғана емес, адамдармен қалай тіл табысу, адамдармен қалай сөйлесу, сол жақтарына келген кезде адамның ішкі мейірімімен, ізгілігімен, тазалығымен солай бір жұмысты адал істеуді үйретті бұлсы. Сондықтан да осы кісіні енді сағына еске аламыз. Осыншама жағымды естеліктер. Өткен шақта сөйлеудің өзі ауыр. Бір мені ғана емес, қалын қазақты күңіретіп кете барды. Амал нешік, жарқын бейнесі мәңгі жадымызда.
Бейсен Құранбектің журналистика саласындағы ең алғашқа қызметі республикалық спорт газетінде басталған. Осы баспада жүріп түрлі деңгейде өткен жарыс нәтижелерімен халықты ақпараттандырды. Сонымен қатар түйткілді мәселелерді көтеріп, оның тез арада шешілуіне ықпал етті. Спорт денсаулық кепілдігі екендігін үнемі айтатын. Саламатты өмір салтын ұстанды. Өзінің білікті маманы ұлттық өнеріміз қазақ күресін дамытуға ерекше көңіл бөліп, оның дамуына үлкен үлес қосты. Бейсен Құранбек сонау 90 жылдардың басында алдымен спорт газетінде еңбек етті. Ол шешім оның бала кезіндегі футболшы боламын деген арман асқағынан туындасы керек. Осы газетте жүріп, журналистикаға машықтандырды әріптестері. Еліміздегі көптеген спортшылардың өмір баяны жөнінде, бұқаралық спортты дамыту жөнінде көптеген очерктер мен мақалалар жазды. Әрине, ол журналист болғаннан кейін бір тақырыппен байланып қалмайды. Осы ең алғашқы қадамын спорттан бастаса, содан кейін саясатқа кетті, әлеуметтік жағдайға кетті, сөйтіп елімізге танымал үлкен журналист болды. Сонымен қатар ол өзі де күнделікті спортпен айналысатын азамат еді. Не істейсің, тағдыр солай болды. Елдің көңілі ерге тұр. Ақ бесіктей тербетер алпан сана елдерді арғымақтай өрнетер. Бейсен Абайұлы ұлттық спорттың дамуына ерекше мән беретін. Ол қазақ күресінен түйе палуандар арасындағы өтетін Қазақстан барысы турнирін бірнеше жыл жүргізді. Ақпараттық демеу көрсетуге тырысатын. Көрермендердің қолдауын туғызып, әрбір спортшыны рухтандыратын. Олардың орындаған әдіс тәсілдерін атап, төрешілердің әділ қазылық жасауына ықпал еттірейді Қазақстан барысы жобасының өкілдері. Биыл турнирдің 10 жылдық мерейтойында бірге ұйымдастыру жоспарда болған еді. Әрине, әр балуанды қай өңірден келді, лақабаты қандай, саумаға қандай, қандай жеңіс жеткен бүкіл өмір жолын білетін болса. Сондықтан бүгін де бүкіл әлеуметтік желілерде біздің балуандарымыз қайғырып отыр. Әрқайсысын білетін де, әрқайсысына сөз таба алатын да. Спортшылардан бөлек әрқайсысының шынықтырушысын да білетін де, төрешілерді де жатқа білетін де. Сондай беріліп жұмыс жасайтын да. Мен ойлаймын. Қазақ күресі тек қана спорт түрі емес қой, өзіміздің ұлттық құндылығымыз. Бейсен бауырымыз ағартушы ретінде өзінің зор үлесін қосты. Бейсен Абайұлы жас ұрпақтың спортпен тұрақты түрде айналысуға шақыратын. Облыстық спорт басқармасының өкілдеріне спортты өркендету жолында ақыл кеңесін айтып отырды. Ұлтжанды табысты ұрпақтың қалыптасуына ұйтқы бола білді. Тіпті өзі де айкидо және бұқаралық спорт түрлерімен шұғылданып, жастарға үлгі өнеге көрсететін. Бейсен ағамыз ол Қазақтың маңдайына біткен асыл азамат еді. Спорт саласында қаншама біздің жігіттерге рух беріп, жігер беріп, шабыттандырып отыратын әрқашан. Бір спортшымыз бір жерде жеңіске жетсе, қуанышына шек жоқ болады. Теннис үстелінің басында кездесетінбіз. Ай, батыр, қолыңыз болса кел, бір партия ойнайық деп шақырып алып. Ел мүмкін оны біле бермейтін де шығар, ол кісінің теннис ойнайтын. Бірақ бір адамдай теннис ойнайтын, және екі қолымен бірдей, екі ракеткісін ұстап тұрып, ондайды былай алады деп өзі көрсетіп, жаңағы шеберлік сабағын өткізіп тұрып ойнап, жеңуге де, жеңіске де сол теннис басында тәрбиелеп жататын еді шәкірттер. Кішіге ақылшы аға, үлкенге ізетті іні болған Бейсен Құранбек бір атаның емес, бар қазақтың баласы бола білді дейді спортшы қауым. Қош бол қазақ спортының жанашыры. Жарқын Нұрланұлы, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Бүгін үкімет отырысында экономиканы тұрақтандырудың жаңа әдістері қаралды. Жауапты тұлғалар сәйкесінше кешенді жоспарларын ұсынды. Қазақстан Республикасының премьер-министрі 10 бағыттан 172 жүйелік және салалық шараларды қолға алмақ. Аталу жоспар іскерлік белсенділіктің таландыруға, жұмыспен қамтуды қолдауға және халықтың табысын арттыруға бағытталған. Аталу жобаны бұғанға дейін барлық мүдделі тараппен бизнес қоғамдастық, оның ішінде Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен салалық бизнес қауымдастықтар егжей-тегжейлі талқылап мақұлдапты. Жалпы ұсынылып отырған шаралар қаржыландыру мен жеңілдікті несие беру тетіктерін едәуір кеңейтуді көздейді, деді үкімет басшысы. Жалпы кешенді жоспарда көзделген шаралар бірқатар салалардың белсенділігін халқына келтіруге мүмкіндік береді. Бұл салаларда 6 миллион адам жұмыспен қамтылған. Осы жоспар
жоспарды мақылдаймыз. Мемлекеттік органдардың және ұйымдардың бірінші басшыларына, өңірлердің әкімдеріне жоспардың іс-шараларын белгілеген мерзімдерде сапалы өткізуді қамтамасыз етуді тапсырамын. Премьер-министрдің орынбасарлары барлық бағыттар бойынша іс-шараларды бақылауға алыңыздар. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні қайта қауышамыз. Аман сау болыңыздар.